Әмір, Азат, ертегі уақыты. Келіңдер. Таудай бол. Кел отыра ғой. Әмір, кел отыра ғой. Бүгін мен сендерге тышқан мен мысық туралы ертегі оқып беремін. Тыңдайсыңдар ма? Мысық пен тышқан ежелден ақ бір-біріне өш болыпты. Бір күні мысық іздеп барып, тышқандарға жар салады. Бұдан былай араздықты қояйық, тату-тату өмір сүрелік. Сол үшін біздің ауылға келіңдер, құшақ жайып қарсы аламыз, сый-сияпат көрсетеміз дейді. Көпірме сөзі судай сапырып, тышқандардың делебесін қоздырады. Содан кейін тышқандар жиналады да өздері кеңеседі. Сонда мысықтың сөзіне елігіп алған жас тышқандар. Мысықтар жаулық райынан қайтып отыр. Расында да тату болғаныңыз үшін шақырып кетті ғой. Көңілін қалдырмай барайық деп құшынады. Тіс қаққан кәрі тышқандар күмәндарын айтады. Қойыңдар, әлі де артын күтіңдер. Мысықтардың алдаратқан айласы шығар. Тіл алсаңдар бармаңдар. Жас тышқандар тыңдамайды. Қонақ болып, сый сияпат көру үшін саусылдап мысықтардың ауылына барады. Бұлардың алдынан әлгі қонаққа шақырып кеткен қара мысық шығады. Қош келдіңдер ағайындар, мына үңгірге кіре беріңдер, бұл біздің үйіміз, деп өзі бастайды. Тышқандардың бәрі кіріп болғаннан кейін, мысықтар үңгірдің аузын бекітіп тастайды. Е, қолар, амалымда сырдым ба? Осылай тепсінеді де, мысықтар лап қояды. Сол арада қан жасағып қырып салады. Бармаған кәрі тышқандар аман қалады. Бәрі таппаған ақылды кәрі табады деген сөз осыдан қалған екен. Үлкенді тыңдағандар ұтылмайды. Әмір, түсіндің ба? Әр уақытта үлкендерді тыңдап жүр. Жарайды, әже. Әне, әт, әже. Ой, нолайын.